Алматыда Республика күні қарсаңында мемлекеттік наградалар табысталды. Құрметке бөлінгендер қатарында мұнайгаз саласының қызметкерлері, қарапайым слесар мен бұрғылау машинисі бар. Бүгін олардың еткен ерен еңбегі бағаланып, кеуделеріне төс белгіні мемлекет басшысы атынан Тимур Құлыбаев тақты. Мәселен, 2-ші дәрежелі достық орденімен Шеврон мұнайгаз компаниясында бөлімше басқаратын Магнус Дерек Дюпри марапатталды. Оның достық пен ынтымақтастықты нығайтып, ел экономикасына қосқан еңбегі бағаланды. Ал 3-ші дәрежелі еңбек даңқы орденімен 3 азамат марапатталды. Қатардағы мамандардың алды 30 жылдан астам уақыт ауыр қызметте талмай еңбек етіп келеді. Честь большого нашего государственного праздника. Сіздерді еліміз үшін маңызды республика күнінде ел президенті атынан марапаттау мен үшін үлкен мәртебе. Сіздердің еңбектеріңіз тек ұжымда ғана емес, мемлекеттік деңгейде жоғары бағаланып отыр. Мереке қарсаңында отбасыларыңызға амандық, жұмыста табыс тілеймін. Бізде жаңа жер асты байлығына уранға. Соған бурене жасадым. Мен өзім бұрғылау машинист болып жұмыс істедім сол жерде. Әлі жұмыс жасаймын сонда. Сол еңбегіменен осы дәрежеге жетіп отырмыз. Әр нәрсенің өзінің ауыртпашылығы болады, соны кішкене жеңе білу керек енді. Иә, әрине жұмыс ауыр, түсінем. Білесіздер, жұмыс ауыр. Жұмыстың ауырына ауыр ауыртпашылығына қарамай осындай дәрежеге жетіп отырмыз ғой.